есірткіге еліріп есі кеткендер саны артпаса азаймай тұр Нәселен өткен аптада ғана полиция қызметкерлері шамбылдық үш тұрғыннан 40 келіден астам марихуана тәркіледі бесінші тамыз күні қарасора арнайы жедел профилактикалық іс шарасы барысында талас ауданы қаратау қаласында Volkswagen Passat автокөлігі тоқтатылады онда полицейлер салмағы 40 келден асатын кептірілген марихуана есірткісін тәркілеген ұсталған жүргізуші мен екі жолаушы жамбыл облысының тұрғындары олар өз күні әсін толығымен мойындады қазіргі таңда жауаптылар сотқа дейінгі тергеу амалдары жүріп жатқандығын жеткізді